الحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأطيبان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين. بزدر ابن جزي الكلبي رحمه الله تعالى التسهيل لعلوم التنزيل حتى كتابنا سبب وتوجد قناتك بزدر بقرة سورة الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون دي كان آيات قيلتك والآيات مغناس يكنش آيات قصب تسندرگن دي غنا толықтай мағына шығады. Яғни ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Яғни Алла Тағаланың хақ сөзі екендігіне ешқандай шәк болмаған бұл кітап ғайыпқа сенетін, намазды толық атқаратын және біз несібе етіп берген игіліктерден жұмсайтын, Құдайдан қорқатын тақвалар үшін басшылыққа берілген нұсқау, тура жол деген сөз. Енді Ибн Джузай Әл-Кәлби рахимаһуллаһу тааля осы жерде аллазина юминуна бил ғайб, яғни ғайыпқа иман келтіретін деген сөзді ғалымдардың ортасында екі түрлі көзқарас бар дейді тәпсірінде. Біріншісі, ғайыпқа иман келтіру дегенде не деген сұрақ туындаса, оның жауабы ахирет күніне, өлгеннен кейін қайта тірілуге, Алла Тағала, яғни адамнан ғайып болған, көзіміз көрмейтін, көзімізбен біле алмайтын, бірақ Құран және хадис арқылы біздерге хабар берілген дүниелерге иман келтіру, яғни солардың бар екендігін сену, илану, бұл бірінші көзқарас бойынша. Екінші көзқарас бойынша адам жалғыз қалғанда да, көпшіліктің алдында да, сыртымен де, ішімен де Аллах субханаху ва тааланың бар екендігін, бір екендігін мойындау болып табылады дейді. Сосын юқимуна салла, осы жерде намазды толық орындаушылар деп жатыр. Байқасаңыздар, Құран-ы Кәрімнің ешбір жерінде намазды оқушылар демейді. Оқушылар демейді. Юқимуна салла, иқаматус салла, яғни намазды толық орындаушылар деп айтады. Толық орындаушылар деп айтады. Осы жерде иқама, яғни намазды тұрғызу деген ұтке аударсаңыз, ол қалай десе, амалуха, яғни оны орындау деп тәпсірлейді. Мысалы, базар тұрды, базар келді деген сияқты. Базар істеп жатыр деген мағынада базар тұрды деп арабтар айта береді дейді. Сол сияқты, егер намазды толық орындауға не жатады дейтін болса, оны намазды өз уақытында оқу дейді. Біріншісі намазды өз уақытында оқу. Білесіздер, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям ең жақсы, ең абзал құлшылық қандай құлшылық дегенде уақытылы оқылған намаз деген. Екінші несі намазды толық кемел қылып орындаудың екінші себебі, екінші жағдайы бұл шын ықласпен орындау намаз толық болу үшін. Үшіншісі бүкіл намаздың шарттарын, рүкіндерін біздер фиқта көп оқығанбыз, 40 парыз дегенді көп естігенбіз. Намаздың ішінде 6 парыз бар, сыртында 6 парыз бар дейді. Соларды толықтай орындау. Және де намаздың фазилеттерін, намаздың әдептерін сақтау. Сүннеттер, намаздың ішіндегі сүннеттерді сақтау. Және намаз оқып жатқан кезде жүрекпен оқу. Ой басқа жақта, намазымыз басқа жақта емес, шын жүрекпен хушу дейді ғой. Өкінішке орай сондай хадистер келген екен, пенделерден, мұсылмандардан ең бірінші көтерілетін нәрсе бұл намазда хушуден кетіп қалу дейді. Ең бірінші мұсылмандар айырылып қалатын дүние бұл намазда хушуден кетіп қалу дейді. Өкінішке орай көпшілік адамдар намаз оқыған кезде намазды шын ықласымен Алла Тағалаға беріліп оқу емес, намаздағы талас тартыспен немен әйтеуір немесе ой басқа жақта шашыраңқы оқитын күйге жетіп қалдық, Құдай сақтасын. Және намазды толық кемел қылып орындаудың тағы бір несі, алғышарттарының бірі бұл парыз намаздарда жамағатпен оқу. Парыз намаздарды жамағатпен оқу. Біздің мазхабымызда білесіздер, парыз намаздарды жамағатпен оқу бекітілген сүннет болып табылады. Басқа бір кейбір мазхабтарда тіпті уәжіп деңгейінде көтерілген. Кейбір ғалымдар парыз деңгейіне көтерген ғалымдар да бар. Бірақ біздің мазхаб бойынша сүннет, бекітілген сүннет. Бірақ бекітілген сүннет екен деп оны жайбарақат қарау, бұл сүннеттің анықтамасы «юсәбу фаилуһу ва ла юақабу тарикуһу» дегенімен, яғни істеген адам сауапқа кенеледі, бірақ тастаған адам жазаланбайды делінгенімен «юләму тарикуһу» дейді ғалымдарымыз.
Яғни сүннетті тастаған адам кінәланады дейді. Қалай кінәланады десе, ертең пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям құзырына барған кезде бәріміз ертең пайғамбардың шапағатына мұқтаж боламыз. Барлығымыз пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямның жаңағы 50 мың жыл тұратын махшар әлемінде пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямның әуізінен су ішуге мәжбүр боламыз. Сол жерде барған кезде, ей үмбетім, сен менің сүннеттерімді орындамадың ба деген кезде, сөйтіп кінәлаған кезде, адам ұялған кезде бет қызарады ғой. Ол жерде сондай қатты ұялғаннан адамның бетіндегі еттері төгіліп қалады деген. Енді бұл жерде бұл мағынада хадис келген келмегенін білмейміз, бірақ ғалымдарымыз осындай сөздерді айтады. Сондықтан да біздер жамағатпен намаз оқуға, мейлінше мүмкіншілік барынша жамағатпен намазға қатысуға тырысуымыз керек. Және нәпіл намаздарды көп оқу. Нәпіл намаздарды оқымау, мына сүннет бекітілген сүннеттерді оқымау деген нәрсе өкінішке орай мұсылмандардың арасында белең алып бара жатқаны жаныңды ауыртады. Негізі бұл бекітілген сүннеттер хадис құдсиде келгеніндей, Аллах субханаһу ва тааля ертең қияметте иманнан кейін ең бірінші сұралатын амал намазы дейді де, содан айтады, сосын Аллах субханаһу айтады дейді, пендемнің нәпіл құлшылықтары бар ма, сол парыз намаздарында кеткен қате кемшіліктерді толтырады дейді. Сол қате кемшіліктердің орнын толтыратын бекітілген сүннеттер сол парызда кеткен қате кемшіліктердің орнын толтыратын намаздар. Және нәпілдер қанша оқыған сайын әрбір сәждеге, мәселен пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям дәрежең көтеріледі, сауаптар жатады, өте көп хадистер бар, білесіздер. Сондай нәпіл намаздардан, бекітілген сүннеттерден алыс болып жатқанымыз жүректі ауыртады. Және Аллаһ субханаһу ва тааланың біз ризық нәсіп етіп берген мал мүліктен сарби ихсан жасайды дейді. Бұл жерде сарби ихсан жасау деген кезде үш түрлі көзқарас бар дейді ғалымдардың ортасында. Біріншісі зекет береді деген мағынада дейді. Екіншісі садақа береді, нәпіл садақаларды береді деген мағынада дейді. Үшіншісі зекетті, нәпіл садақада барлығы осының ішіне кіреді дейді. Және бұл көзқарасты Ибн Джузай әл-Кәлби рахималлаһу тааля құптаған, сол дұрыс көзқарас деген. Төртінші аяты: "Валладина йуъминуна бима унзила илайка ва ма унзила мин қаблика ва бил ахирати хум йуқинун". Олар саған түсірілген Құран кітапқа және сеннен ілгері түсірілгендерге, яғни Таурат, Инжіл және өдін өзге кітаптарға иман келтіреді және ахирет күніне анық сенеді дейді. Осы жерде валладина, олар дегенде кімдер олар деген сұрақ туындайды. Олар деген жағы алдыңғы аятта айтылған момын мұсылмандар ма, жаңа мүттақиндер деп бастады ғой, тура жолға бастаушы бұл Құран деп айтты. Олар намаз оқиды, зекет береді, садақа береді деген сияқты. Аллаға ғайыпқа иман келтіреді деп. Или болмаса әл кітаптардан, христиан және еврейлерден исламды қабылдаған адамдар ма деген осындай бір ғалымдардың ортасында бір көзқарастар бар. Бірақ екеуі де бұның ішіне кіретін жалпылама сөз. Олар дегенде, яғни жаңағы әл кітаптардан исламды қабылдағандар болсын, жай мұсылмандар болсын, барлығы соның ішіне кіреді. Улайка аля худан мин раббихим улайка хумул муфлихун. Раббылары тарапынан тура жол тапқандар, міне солар, және тозақтан құтылушылар да солардың өздері дейді. Және кейінгі аятта Аллах субханаһу ва тааля: "Инналлазина кафару сауаун алейхим аанзартахум ам лам тунзирхум ла юминун". Күпір жолын ұстағандар болса, мейлі сен, уа Мұхаммед, оларды Алланың азабынан қорқытсаң да, қорқытпасаң да, олар бәрібір иман келтірмейді дейді. Осы жерде күпір жолын ұстанғандар деген кімдер деген сұрақ туындайды. Бұл жерде жалпы күпір жолын ұстанғандар ма? Егер жалпы күпір жолын ұстанғандар болса, оларды ескертсек те, ескертпесек те иман келтірмейді десе, онда қандай мағына шығып қалады? Күпір жолын ұстанғандар мүлде иман келтірмейді деген мағына шығып қалады. Сондықтан да ғалымдарымыз айтады, мағынасы лебізі жалпы айтылғанмен бұл жерде мақсат етіліп жатқан нәрсе белгілі бір адамдар дейді. Енді белгілі бір адамдар дегенде кім десе, ол кісілер айтады, Абу Джахил және Абу Лахаб секілді бір белгілі бір адамдар дейді. Енді басқа бір көзқарас бар, бұл жерде күпір жолын ұстанғандар дегенде кімді айтып жатыр десе,
осы сол кездегі мұсылмандардың ойында тұрған күпір жолын ұстанған белгілі бір топ болған, соларды ғана мақсат етіп жатыр. Одан кейін келетін олардың сыртындағы басқарулардағы күпір жолын ұстанған адамдар бұл ненің шеңбердің ішіне кірмейді дейді. Енді олар кімдер деген тағы сұрақ туындайды. Оларды бірінші көзқарас бойынша Бәдір шайқасында мұсылмандардың қолынан қаза тапқан күпір жолын ұстанғандар дейді. Әбу Джахил сияқты, Умайя ибн Халаф сияқты жаңағы Бәдір шайқасында мұсылмандардың қолынан қаза тапқан. Екіншісі Хуя ибн Ахтаб және Кааб ибн Ашраф деген екі яхуди болған. Бұлар мұсылмандарға қарсы арабтың руларын, мұсылмандардың ішіндегі фитналарды, бүліктердің барлығын ұйымдастыруға тікелей қатысы бар адамдар болған. Міне осы екеуі қанша Алладан қорқытсаң да, қорқытпасаң да иман келтірмейді деген мағынада айтылып жатыр дейді. Хатамаллаху аля кулубихим ва аля самихим ва аля абсарихим гишава ва лахум азабун азим. Алла тағала олардың жүректерін және құлақтарын мөрлеп саңыраулап тастаған. Ал көздерін болса перде қаптап алған. Олар үшін зор азап бар дейді. Енді осы жерде мөрлеу дегеннің мағынасы қалай десе, осы жерде екі түрлі көзқарас бар. Біріншісі, Аллах субханаху ва тааля бұл жерде ауыспалы мағынада айтылып жатыр. Жүрек тікелей мөрленбейді, бірақ ауыспалы мағынада айтылып жатыр. Ауыспалы сөз, ауыспалы мағынасында мәжаз деп айтылады араб тілінде. Ауыспалы мағынасында қолданылып жатыр. Бұл жерде олар адасады, олар адасуда болады деген мағынада деп айтады. Екінші көзқарас бойынша мөрлеу бұл шынайы өзінің мағынасында, себебі адам қанша күнә істеген сайын адамның жүрегі мынандай бір жұмырық жұдырықтай болса, адам қанша күнә істеген сайын былай бармақтай былай қарая береді, ақыр соңында қап-қара жүрек болып қалады да, сол оның мөрленгені болып табылады дейді. Енді мөрленетін болса қандай жағдай болады десе, ақиқатты жалған деп, жалғанды ақиқат деп көріп қалады. Мысалы, кейбір адамдар болады. Бір әйел ойнас жасаса, зина жасаса, қандай да бір не дейді, жеңіл жүрісіп жасаса, ол түсіністікпен қарау керек. Ол нормальный, яғни былай ғана жақсы нәрсе. Өзінің еркі, өзінің еркіндігі, либерализм болуымыз керек, либералдық көзқараста болуымыз керек деп айтады да. Ал егер бір әйел әуретін жапса, бір әйел ұятын жабатын болса, бір әйел орамал тағатын болса, онда бұл кері кеткендік, арабтың жолын ұстап жатыр дейді ма, басқа дейді ма, анау дейді ма, мынау дейді ма, орта ғасырға айтып жатыр дейді ма, сондай немен тағады. Негізі егер шынайы болатын болсаң, шыншыл болатын болсаң, онда екеуіне де либералдық көзқараспен қара. Қаласа мына кисін, қаласа ананы кисін деп қарау керек еді негізі өздерінің көзқарастарымен қараса. Бірақ олардың таразылары теріс айналып қалғаннан осылай көре бастайды. Мәселен, бір адам мешітке келіп, харам нәрселерден тыйылып, арақ шараптан, ойнастан тыйылса, ол бір не жаман жолда жүріп қатқан сияқты да, бірақ бір адам түн клубтан шықпастан арақ ішіп, ойнас жасап, неғып жүрсе, ол қарапайым өзінің күн көріп жүрген адам сияқты болып қалады да. Солай таразы теріс айналып қалады. Осындай нәрселерден сақтасын. Хаза валлаху алам, мусаллаллаху аля набиина Мухаммад.